Ассалаумағалейкум. Кезекті қорап ашу. Бірақ қорап ашуға қызым шақырған жоқ сияқты едім. Қызым кіріп кетті. Алдарыңызда кішкентай балдардың бөлмесіне қойылатын түнгі шам. Неон тәріздес, неонды шам болып саналады бұл. Бұлт пішінде болып келген шам. Өзі жаңағы бөлек-бөлек келеді. Мына табанына құрастырылып, одан кейін барып жаңағы сотканы зарядтайтын баспен, кәдімгі шнурмен келеді өзі. Басын кәдімгі жай сотканың басына қойып тыға берсеңіздер болады. Бұл сары түсті неонды шамшырақ. Бұл біріншісі. Осындай бізде шамдар кепті. Әрі өзіміздің жеке магазинімізде сатылымда бар бұл дүние. Екінші бір қорабы, бұл жаңағы бұлт сықылды болса, бұл жүрек тәріздес неонды шамшырақ. Бұлар әр қилы жаңа пішінде келеді, одан кейін әр қилы жаңа түсте келеді. Бұл жаңа жүрек тәріздес болып келген. Бұның да жаңа қатырылу несі дәл жаңағыдағыдай отырғызылады. Одан кейін өзінің арнайы жаңа несі бар, USB жаңа несі бар, тықпасы, соны дәл жаңағыдай сотканың басына тығасыз. Бұның түсі, мен қателеспесем, жаңағыдай розовый болып келеді. Өзіңіз видеода қазір көріп тұрғандай, көзді аларлықтай неонды шамшырақ. Бұл да жаңа сатылымда бар. Өзі жеңіл, әрі қатты бір жаңа әлсіз материалдан жасалмаған, сапалы материалдан жасалған. Енді кейінгісі, бұл да жаңағыдай неонды шамшырақтың бір түрі. Бұл кәдімгі гүл я жапырақ тәріздес. Бұның да жаңа әрқилы несі бар, түсі бар. Болады ау деп мен осы бір түсін, яғни осы бір расцветкасын бердім. Бұның да отырғызылуы дәл жаңағыдай отырғызылады контакттарға. Одан кейін дәл жаңағыдай өзінің жаңағы сотканы зарядтайтын басымен тығылып, өзінің шнуры бар USB, соны тығып, бұның түсі, қателеспесем, жасыл түсті. Жалпы айтқанда, бұл түнгі шамшырақтардың барлығы қандай да бір бөлмеге қойсаң, сол бөлменің сәнін келтіретіндей. Одан кейін астында жаңа батарея қойып та жұмыс істей береді. Бұл тоқтан бөлек кәдімгі пальчик батареяны салып, үшеуі үш данасы қойылады. Сонымен жаңа алдыңғы көрсетілген шамшырақтар да, бұл да барлығы батареямен де, тоқпен де жұмыс істей береді. Міне қарасаңыз, қандай керемет жанып тұр. Кішкентай балалар қызығады, әрі бөлменің де сәнін ашатындай шамшырақтар. Алам деушін болсаңдар, хабарласыңыздар.